Атырауда тазалық иманның жартысы акциясы өтті. Қоқысты тазалауға Тасқала ауылдық округінің белсенділері атсалысты. Сонымен қатар әкімдіктен көмек ретінде 10-ға жуық жүк көліктері жұмылдырылды. Әрі қарай тілші баяндасын. Жыл сайын кең көлемде өтіп жүрген тазалық акциясы соңғы 2-3 жылда пандемияға байланысты тоқтап қалған. Республикалық облыс деңгейінде өтетін бұл шара осы жылдан бастап қайта жанданбақ. Адамның міне өмірі өзгенікі де өлімі ғана өзінікі ғой. Ана ата-бабаларына келіп тәубе етіп тазалап жан-жағын осы үрдіс жалғасса екен деймін. Мына бастама бәрі қабыл болсын деп айтамын. Міне жастардың әкімшіліктің де міне қолдауыменен осы бәрі басталып жатыр. Мына келіп пагрушкіктер беріп, мына КамАЗ-дар беріп, ауыл жастарының бәрі келіп жұмыла қылып қатынасу бұл бір-біріне деген үрметтің өлі сыйламай тірі баймайды деген тірі адамның бір-біріне деген үрметі, өліге деген құрметі міне ауызбіршілік берекеге бастайтын бұл ұлы жұмыс деп білемін. Шараға әртүрлі мекемелерден белсенділер қатысты. Ішкі саясат басқармасы, азаматтық орталық, қалалық мешіт имамдары, сонымен қатар мектеп, Тасқала ауылының тұрғындары да көмекке жұмылдырылды. Баршаларына рахмет айтам. Осылай тек зиярат басын тазалап, өзіміздің мешітке қатысты облыс деңгейінде барлық зиярат басы тазалану акциясы өтіп жатыр бүгін. Сол тек жылдан жылға тек өте берсін. Көпшілік адам ақырет күніне кетіп өмірден асатын болса, адамдар келіп, арттарына заттарын келіп жасауын жасайды да, бейіт басын құрады да, артындағы қоқыстарын тастап кетеді. Сол қоқыстарын арттарын жинап кетсе деген өтініш бар. Ұйымдастырушылардың айтуынша, игі бастама алдағы уақытта да жалғасын табады. Айзада Ғабит, Айбек Ғалымов, жаңалық қызметі.